Осы таудың, бұлақтың суы дейді бұны, минеральные источники дейді. Осыған түскен өте пайдалы дейді. Денеңіздегі кейбір ауруларды емдейді және белсіздік, бесплодность дейді ғой, соны да емдейді дейді екен. Көп адамдар келіп түсіп жатыр. Мұның салқыны да бар, жылысы да бар. Мен жылы суына түстім. Әрине, салқынға түсу өте мүмкін болмады, өйткені мен 14 март барғам, ол кезде әлі күн өте салқын болған. Мен 5-6 минуттай түскем. 10 минуттан артық түсуге болмайды екен, өте зиян дейді көп, көп отырып қойса. Және айта кететін бір жайт: бұнда түсу полностью тегін, толықтай тегін болғаннан кейін, душқа шомылып алуға болады, жылы су бар ағаштың ішінде.